Ғалымдар өлместің күйін кешіп жүр. Ғылым және технологиялық саясат туралы заңды талқылаған мәжілісмендер ғылымның қазіргі мүшкіл күйіне алаңдады. Айлығы шайлығына жетпей, несие қамытын кеген талай ғалым шетелге көшіп кеткен. Ғалымды дайындамай, ғылым дамымайды. Ғалым қайда біздің? Шетелге кетіп қалады бәрі. Ақша алмағаннан кейін бюджеттен олар несие алып, күнбестің көрін көріп жүр. Мен талай ғалымды білем, келіп кетті маған бірнешеуі. Ала алмаймыз дейді, бюрократия дейді. Оны біз қалай шешеміз? Осы заңмен шешуіміз керек қой. Қытайдың мынандай мақалы бар. Құрайтын мемлекет дейді, құрдымға кететін мемлекет. Заңды көп шығарады дейді. Екінші рет ғылым туралы заң қарап отырмыз. Депутаттар Алматыдағы сейсмология институты ғалымдарының жай-күйінде айтты. Төтенше жағдайлар министрлігінің қарамағына өткелі бұл институттың жағдайы тіпті мүшкіл. Қызметкерлерінің жалақылары 50%-ға қысқартылып, мемлекеттік қаржыландыру азайған. Сейсмостанцияларда қаңылтыр, еңбек ету жағдайы ескерілмеген. Өз кезегінде ғылым және жоғары білім министрі сейсмология институтына биыл нысаналы грант ретінде 3,5 миллиард теңге бөлінетінін айтты. Дегенмен ғылыми нысанды кері министрлік меншігіне қайтару мәселесі күн тәртібінде тұрған жоқ. Ғылым саласындағы бар былықты жіпке тізген мәжілісмендер салаға жауапты министр Саясат Нұрбекті де мақтамен бауыздады. Шіркін, біздің министрлеріміз сіз сияқты қызыл тіл суырып салма шешен болса, барлық сұрақтарға жауап болатын еді. Әдемі өлең сияқты сізді қазір тыңдап отырмыз. Іс жүзінде сейсмология институтының ғылыми қызметкерлер бейшараның күнін көріп отыр. Ешқандай ғылыми жобалары қабылданбады. Ғылыми жобаны жоғарға министрлікке жіберсе, оны қайтар жіберіп жатыр. Кесіп тастады бүкіл қаржыландырудан. Қажеттесе, айлығын да алмайды олар. Айлығын алмайды.